Құрметті көрермен, бүгінгі біздің таң қонақтарымыз ерекше болмақ. Қазір сіздермен таныстыратын боламын. Өзіміздің мақтанышымыз болашақ жұлдыз десек те болады. Қазіргі таңда карате спортынан қалалық, облыстық, тіпті республикалық деңгейде дәрежелі жүлделі орындар алып жүрген Абдунұр Бейбіт және оның жаттықтырушысы апайы Венера Турганова. Қош келдіңіздер. Көңіліңіз қалай? Жақсы. Көңіліңіз жақсы ма? Жақын арада осы каратеден жалпы спортынан, яғни жарысқа барып келдіңіздер ме? Иә. Облыстық жарыстан жеңімпаз болдым. Неше адам қатысты? 50-70 адамдай. 50-70 адам ішінен бірінші дәрежелі орынды иелендіңіз, иә? Тамаша, құттықтаймыз біріншіден жеңісіңізбен. Тіпті мына жерде құрметті көрермендер, біздің қонақтарымыз өздерінің жүлделі медальдарымен келіп отыр екен. Өте бұл біз үшін мақтаныш, біз үшін қуаныш. Енді жалпы Венера ханым, өзіңізден сұрайыншы, сіз жалпы біздің бағдарламаға үнемі қонақ болып келесіз, әр шәкіртіңізбен келіп отырсыз, бүгінде осындай бір болашақ батырымыз, біздің жұлдызымызбен келіп отырсыз. Жалпы қаншаға жуық шәкіртіңіз бар? Қайырлы таң тағы да, қайырлы таң көрермендер. Енді жалпы шәкіртке келетін болсақ, шәкірттер көп, бірақ шәкірттің ішінде де шәкірт бар деген демекші. Иә, ішінен осы таңдаулы деген шәкірттеріміз қалады. Жалпы шәкірт саны 100-ден аса береді ғой. Керемет. Иә. Бұл қазір, иә? Жалпы қазір, оған дейінгі толқын бар, қазір толқын бар. Иә, иә. Солай. Себебі әр уақыт кезеңіне қарай спортшылардың легі келеді, сол легтің ішінен бұйырымыз, жұлдыздарымыз, болашақ осы топ жарар деген ер балаларымызды, қыз балаларымызды содан іріктеу арқылы осындай болашақ үміт күттіретін жұлдыздарымызды шығаруға тырысамыз. Енді оның ішінде тек қана жұлдыз боламын дейтіндер емес, чемпион боламын дейтіндер емес, жалпы өзі үшін денсаулығын жағы нығайтуға, өзім үшін арнайы қатысам дейтіндер де болады, иә, оларды есептемеген кезде. Мұстафа Өзтүрік атамыздың жақсы бір сөзі бар ғой, чемпион болу оңай, адам болу қиын дейді ғой. Сол секілді жалпы бұл жерде сіздердің мақсаттарыңыз, яғни біріншіден чемпион болу, танымал, еліміздің намысын көтеру, бірақ та бір жағынан тәрбие секілді үйден бөлек, осы бір қоғамдық жерде жалпы спорттың тәрбиесі барлығы да бөлек болады. Ол жерде орта бар, бір кілең, барлығы денелері шыныққан, барша жастардың басы қосылған жерде бір бірлерін тәрбиелеп, бір бірлерін өсіретініне біз білеміз ол жайлы. Ендігі сізге қояр сұрағым, өзіңіз айтып алдыңыз, 100-ге жуық шәкірттеріміз бар деп, қазіргі таңда осы бүгінде Бейбітпен, яғни айтқанда Абдунұр. Иә, Абдунұрмен келіп отыр екенсіз. Сол Абдунұрмен жақын арада өткен жарыс қалай өтті? Енді бұл шәкіртіміз өзінің бір алғырлығымен, алға деген табандылығымен, өзінің еңбекқорлығымен ерекшеленеді. Осы көптің ішінен топ жарып, бірнеше дүркін қалалық, облыстық және халықаралық жарыстарды өз беделін жібермей, өзінің шеберлігін көрсетіп, қазіргі уақытта енді алдағы жарыста осы бірден бір үміткерлеріміздің бірі. Енді Қазақстан біріншілігін алуға, Қазақстан чемпионатын алуға. Иә, бұл жерден жаңада өзіңіз айтып отырсыз ғой, карате, до шотакан түрі, бұл енді классика түрі. Бұл жерде баланың тек қана бағанағы спорттық чемпион болу емес, яғни жақсы тұлға болып қалыптасуына, яғни болашағымыздың іргесін әнді нық тұрып, бағанағы Абай атамыз айтқандай, кетігін тапта барқалан демекші. Осы бір, иә, қандай бір салаға бала бет бұрмаса да, өзінің бір осы спорттан алған тәрбиесімен, шеберлігімен, шыдамдылығымен, табандылығымен көрініп, өз саласында жетік маман болып, үлкен тұлға болып, бетке ұстар адам болғанын қалаймыз жалпы. Өте керемет, тамаша. Сондай бір тұлғалардың бірі болсын деген тілегіміз бар. Жалпы өзіңнен сұрайыншы, жалпы спортқа кейбір ата-аналар қарсы болады, кейбір ата-аналар қолдайды. Мысалы, өз басым мен спортқа қатты барғым келді, бірақ та ата-анам қарсы болды. Ал сенің ата-анаң, үйіндегілер қандай пікірде жалпы? Менің нағашы атам, анам, әкем барлығы спортқа қатысқан, сондықтан мен де қалмайын деп спортқа қатысып жүрмін. Ең алғашқы жекпе-жегің есіңде ме? Ең алғашқы осы каратеде. Ең алғашқы жекпе-жегім есімде, сол кезде мен бірінші орын алдым. Бірінші орын алдым. Үнемі бірінші орын алады екенсің, иә? Қобалжу бола ма әр жарысқа шыққан кезде? Жоқ. Әрбір спорттың өз қиын жерлері болады, бірақ каратэ мен үшін оңай.
Керемет. О, оңай болса, демек, бірінші орын ала бересің деген сөз. Алда уақытта жарыстар бар ма та? Иә, осы июльде Қазақстан чемпионаты бар. Сол Қазақстан чемпионаты. Сол Атыраудың атынан барасың, иә? Иә. Қазақстан чемпионаты бар. Сол үштігіне көрем. Өте керемет. Жарайсың. Атыраудың атынан, яғни айтқанда, Қазақстан біріншілігіне барайын деп тұр, иә? Өте керемет. Енді тағы да басқа жалпы сіздердің спорттарыңыз, мысалы, күрестегенде белгілі күресетін бокста да сіздерде де жалпы осы каратенің бізге бір тарихын түсіндіріп берсеңіз бе? Қалай жалпы қандай тарихы бар, қалай біздің Қазақстанға келді деген секілді. Енді бұл жерде айта кететін болсақ, бұл карате дошотакан түрі жапондық спорт түрі. Сол жақтан бастау алады. Гичин Фунакоши деген жапондық шебердің негізін қалауымен. Бұл енді 90-шы жылдарға дейін барлық шығыс жекпе-жектері енді шектеуде болған. Бірақ дегенмен де олардың жанашырлары, яғни сол спорттың қалаушылары оны әрі қарай осылай ауыз екі, я бір-бірінен осы білім алмасу арқылы жеткізген болатын. Біздің, яғни өңірімізге, Атырауға бұл каратэ-до шотокан спорт түрін ең алғаш 89-шы жылы біздің өзімнің жаттықтырушым Қойшекенов Ерқали Сайынұлы әкелген болатын. Сол кісі ол жақта дамытып, яғни үлкен шараларға қатысып, көптеген спортшылардың легін тәрбиелеп, үлкен мерекелік шараларға қатыстық. Мысалы, Махамбет бабамыздың ЮНЕСКО шеңберінде тойланған 200 жылдық мерейтойында осы біздер атаулы команда болып, Махамбет селосына барып, осындай үлкен бір дүркіретіп той болған, сол жерде де өзіміздің шеберлігімізді көрсеттік таңдаулы спортшылар ретінде. Және де басқа да үлкен шаралардың барлығына осы спортшылардың шеберлігін көрсету, яғни жастарды, ересектерді, балаларды спортқа баулу шараларында, қоғамдық шараларда көбірек қатысып, не сол арқылы деп ойлаймын, есептеймін, біздердің мына спортымыздың алға басуы мейлі бізге келмей қойсын, баланың қалаған спортына барып, өзіне яғни ден қоюы, спортқа бет бұруына біздер егер себепші болған болсақ, міне соның өзі бір біздің болашақ ұрпаққа бір дән еккендей. Керемет. Сондай бір қысқаша тарих еді. Жалпы енді тарихқа үңілетін болса, қазір ғаламтор деген бар ғой. Ғаламторда енді көп деген ақпарат көп. Каратэнің бер жағында заманауи тармақтары өте көп, бірақ енді соның ішінде осы каратэ-до шотокан спорт түрі бұл негізі каратэнің. Және осы тармақтан әрі қарай қазіргі әлемге белгілі, яғни шитарю, гудзюрю, вадарю, және кикушинкай деген бағыттары, тармақтары бар. Яғни каратэнің өзінде де бөлінеді? Өзінде де, тармақтары бар. Ол жерде, яғни ол өзінің бір стильдік бағыттары, техниканы орындау тәртібі, мысалы, стойкілері болады, немесе соққылары болады, қорғаныс амалдары болады, сол жағынан ерекшеленеді. Керемет жалпы, өзіңізде бұрын спорт шебері болғаныңызды сіз білеміз, қазіргі таңда жаттықтырушысыз, ең алғашқы жекпе-жекке шығып, сол кездерді бір еске алайық, қалай болды, үйдегілердің пікірі қандай болды, жалпы осы спортқа қалай келдіңіз өзіңіз? Жалпы менің балалық шағымдағы спорт, яғни олар ол кезде енді-енді осына шығыс жекпе-жектерінің еніп жатқан уақыты болатын. Бізде тайквандо, каратэ, шахмат, әртүрлі би, домбыра үйірмелеріне жаңадай бару арқылы, соларды талдау арқылы, өзіме қалай ұнайды, соған қарай осы каратэ-до шотокан спорт түріне тоқтадым. Бұл жердегі, яғни менің қызыққандығым осы спорттың әрбір жаттығуға келген сайын бір жаңадан, жаңа білімінің ағыл-тегіл екендігі көрінді. Яғни таусылмайды бұл жерде, сен бір келіп, мен мынаны игеріп алдым, болды деген сияқты, ондайға тоқтау, шектеу жоқ. Яғни бұл жерде каратэ-до деп айтады ғой, яғни жол,
каратэнің жолы, өмірлік жолы, яғни менің стилім шотакан, мысалы, сол стилде, мысалы, өмірлік ұстанымың ретінде қолдануға болатындығы сондай үлкен мүмкіндіктер беретін, және шығыс философиясының, мына қазақтың өзінің бір тәлім тәрбиесіне кішкене жақындығы, үлкенге ізет, кішіге қамқор болу, яғни көрсету, баулу, қасыңа баурап алу деген сияқты, сондай жаттығудағы бір вайп дейді ғой, қазіргі тілмен айтқанда, сол вайптың, толқын. Иә, толқын соның арқасында осы каратэ-до шотокан спорт түрінде қалдым, және өкінбеймін де, осы бағытта ұстануыма енді достарым себепші болды десем болады, себебі ол кездегі қай досың қай жаққа барады, сонымен бірге ілесіп, еріп барасың, көресің, қарайсың. Міне сол лекпен, сол көптеген достарымен бірге осы жерде келіп, үлкен барлығымыз бірдей үлкен жетістікке де жеттік. Сол кездегі енді алғаш жарыстарымыз, ол кезде халықаралық, бір республика дегенді аңсамайсың, ол кезде осы мына клубтық жарыстар, қалалық жарыс, облыстық жарыстар бір үлкен деңгейдегі, я бір қол жетпестей жарыс болып көрінетін. Міне сол жарыстардың бірінде ең алғаш болып қатысқанда екінші орынға дізе бүктім. Сол екінші орын алғаным енді үлкен еңбектің, жасағанына, жаттығуларыңның қаншалықты сен дайынсың, қаншалықты қорқынышыңды бағындыра аласың, қаншалықты сен бірінші орынның қатарына келіп тұрып, екінші орынды қабылдай алу. Яғни оғанда мінез керек. Оғанда да мінез керек, оғанда да талап керек, оғанда да күш-жігер керек, жалпы айтқанда. Міне сондай бір елестермен банағыдай. Сағымның артына еріп, соңында бір жетістікке жеттік дейсіз ғой. Иә, қазіргі таңда енді халықаралық дәрежедегі спорт шеберімін. Енді еңбегі сіңген халықаралық дәрежедегі спорт шебері деген атаққа енді елендік, себебі төрт дүркін әлем чемпионы болдық. Өзімнің қара белбеу төртінші данымды былтыр ғана жапондық шеберге тапсырып, деңгейімді көтерген болатын. Әрине бұған өзімді банағыдай ұштап, себебі бұл жерде емтихан жүреді, біліміңді, шеберлігіңді, ұштауыңды көрсетуің керек. Сол бағытта, мысалы, әрине уақыты ұзап кетті, бірақ дегенмен де соған жетіп, тапсырып. Бұның барлығы енді біздің ұстаздарымыздың арқасы, еңбектің арқасы деп есептеймін. Дайындықтың арқасы. Дайындықтың арқасы. Енді сөзіңіз аузыңызда бана керемет қыл айтып кеттіңіз, осы спортқа достарыммен бірге келдім деп. Қазіргі таңда осы достарыңыз осы саламен айналса ма, әлде тексіз бе? Айналысатындар бар, әрі қарай, бірақ енді олар өз саласының маманы, бірақ осы спортта да қатар қосымша алып жүрген. Бірақ негізгі мамандық қылған сіз, иә? Иә, негізгі мамандық қылдырған. Керемет. Мүмкін сіздің тағдырыңызға осындай маман болу жазған шығар, осындай керемет шәкірттерді тәрбиелеп, жүлденің алыстан, алтыннан арқан келген ағайынның алдынан бірінші келіп, ата-анасын қуанып жүрген жігіттердің арман мақсатына жетуіне себепші болуының өзі де бір бақыт деп білемін өз басым. Енді маған қызық болып тұрған, сіздердің бір күндік дайындықтарыңыз қалай өтеді мысалы? Осындай уақытта жүгіреміз, осындай уақытта тамақтанамыз деген секілді, соны маған бір күндік күн тәртіптеріңізді айтып бере аласыз ба? Күнтізбе. Енді бұл жерде енді әрине өзіміздің бір, қалай деп айтайын, таңнан кешке дейін баланы қадағалай алмайтын болғандықтан біздер тек нұсқаулық бере аламыз. Яғни таңғы уақытта ертерек тұру, жеткілікті түрде, мөлшерде су ішу керек ашқарынға, және де мүмкіндік болса денені қыздырып, азғана жаттығу жасаған абзал таңертеңгі. Ол іш құрылыстың, яғни қимыл қозғалысын, яғни метаболизм деп айтады, соның қимылына көп көмегін тигізеді. Және су ағзаны су қорымен толықтырып, яғни тез оянуға, сергек жүруге күні бойына көмектеседі. Тамақтанудан қазіргі таңда енді ең бірінші енді балдардың зары деп айтуға болады. Ол енді фастфуд, тез тағам, жеңіл тағам, және газдалған сусындар, әртүрлі қоспалары бар сусындар. Заманымыздың қазіргі тағы да бір
сондай залал келтіріп отырған сусындардың бірі бұл энергетик сусындары. Ол өте зиян болып есептелінеді. Сондықтан осындай зиянды тағамдардан алшақ жүрсін деп нұсқаулықтар береміз. Тамақты уақытында дер кезінде ішу міндет. Яғни таңғы ас, түскі ас, кешкі асты ішу керек. Және де белгіленген уақыттағы жаттығудан қалмай, себебі жаттығу басталып кеткен мезгілдегі өзінің бағдарламасы бойынша, сол басынан аяғына дейін бала міндетті қатысып, толықтай білім алып шығуға. Жалпы әңгімелеріңізге қарап, қызығы да шыжығы қатар үлкен бір спорттың төңірегінде жүр екенсіздер. Әңгімелеріңізге қарап, сол бір спорттан керемет мағлұматтар жинасам, жинадым десек те болады. Жалпы еңбектеріңіз жемісті болсын, осындай шәкірттеріңіз көп болсын, жүлделі орындар ала берсін, сіз осындай шәкірттердің қуанышына көмектесіп, бөлісіп жүре беріңіздер. Рахмет сіздерге де, шығармашылық табыстар тілейміз. Рахмет. Рахмет. Аман жүріңіздер. Қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз.